Елімізде мектеп оқушылары көктемгі демалысқа ертерек шығады. Бұл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы коронавирусты пандемия деп жариялағанға байланысты болып отыр. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов мәлімдеді. Дәл қазір әріптесім Салтанат Нысанбек телефон арқылы тікелей байланысқа шығуға дайын. Салтанат, нақты қандай мәселелер қозғалды? Қайырлы күн, Маржан. Я мен дәл қазір орталық коммуникациялар қызметіндегі брифингідемін. Бұл жерде бір қатар мәселе белгілі болды. Мәселен, биылғы жылы оқушылар көктемгі демалысқа сәл ертерек шығады. Оны дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының коронавирусты пандемия деп жариялағанға байланысты болып отыр. Атап айтсақ, мектеп оқушылары биыл бұрынғыдай 21 наурыздан емес, 16 наурыздан шығып, 5 сәуірге дейін демалады. Алайда, егер коронавирус тіркелген жағдайда, оқыту процесі қашықтықтан оқыту форматына көшеді. Бұл туралы еліміздің білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов айтты. Бұдан бөлек, баспасөз мәслихатында тағы да белгілі болғаны, 13 наурыздан бастап, яғни осы жұмадан бастап, барлық еліміздегі бұқаралық қоғамдық шараларға тыйым салынады, олар уақытша тоқтатылмақ. Оның қатарында ұлыстың ұлы күні наурыз мейрамында бұқаралық атап өту тойлау да тоқтатылады, болмайды деп жарияланды. Бұдан бөлек 16 наурыздан бастап барлық жоғарғы оқу орындары дистанциондық, яғни қашықтықтан оқыту форматына көшетін болады. Бұған біздің барлық жағдайларымыз бар, сақадай саймыз деп атап өтті білім және ғылым министрі. Айта кететінім, кинотеатрлар, еліміздегі кинотеатрлардың жұмысына шектеу қойылады, олар барлығы жабылады уақытша. Бірақ алайда сауда үйлері, нарықтар бұрынғы режимінде жұмыс істей береді, себебі халықты әлеуметтік маңызды тауарлармен, өнімдермен, азық-түлікпен қамту өзекті түйткілдердің бірі. Тағы да бір айта кететінім, спорттық матчтер, алдын ала айтылған спорттық матчтер барлығы тек көрерменсіз өтеді. Енді тағы да бір брифингте тағы бір мәлім болғаны, бұл қоғамдық орындар, адам көп шоғырланған жерлер арнайы дезинфекциялық өңдеу заттарымен қамтылатын болады, және қоғамдық көліктерде түрлі дезинфекциялық шаралармен қамтылмақ. Маржан, мендегі осы, әзірге бар ақпарат, брифинг әлі де жалғасып жатыр, толыққанды ақпаратты қорытынды жаңалықтардан айтатын боламын. Рахмет. Студиямен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Салтанат Нысанбек болатын.